Семейдегі Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті президент дәрісіндегі айтылған міндеттердің бірін іске асырып, студенттер үйін ашты. Жатақхана 500 орынға арналған, бөлмелер 2 және 3 адамға лайықталған, жуыну орны жеке. Мұнда студенттерге ас әзірлеуге де қолайлы жағдай жасалған. Үйдің бірінші қабатында кітапхана, жаттығу залдары бар. Студенттердің қуанышында шек жоқ. Өйткені бұл жатақхана қаладағы заманауи жабдықталған бірден-бір студенттер үйі болып отыр. Елбасының Қазақстан білім қоғамы жолындағы лекциясынан кейін сол лекция арқылы түсінгеніміз білімменен еңбекті бір-бірін жалғастырып, сонда ғана біздің еліміздің игілігі артады. Игілігімен қоса мына ұлттық жүйенің жөнделуі, ұлтымызды кім деп танытамыз, жастарымызға байланысты деген, жастарға біз талап қоюға, талап қоюымызға болады, әркім талап қоя алады, а бірақ оларға жағдайды жасауымыз керек, жақсы білім алу үшін жағдай жасалу керек, соның біреуі жататын жатақханасы.